көрермендерге мына самаурынның тарихын таныстыра кетсеңіз. Енді осы мына самаурын біздің 300 жылдан аса тарихи самаурын. Бұрын бабаларымыздікі екен. Мынау жезден бірақ құйған самаурын. Бұл гүжілдеп қайнайды, бірақ кіші самаурындардан бұрын қайнайды. Чай тәтті болады, дәмді болады. Мына қойдың бір тоқтың еттерінде асып, жесе еті де тәтті, сорпасы да тәтті. Енді біздің қазіргі көріп жүргенімізде самаурында дете чай қайнатып ішеді ғой, сонда біздің қазақ бұрын осы самаурынға етті асып жеген бе сонда? Асып жеген ғой. Мынау кіші самаурындарға болмай, мынау 2 шелек су сиятын самаурын. 1 шелек су құйса, үніңген 1 шелегінің орнына 1 қозының еті салынады. Енді мына самаурынның да әр жерінің атауларын түсіндіре кетсеңізші. Мынаны оттық дейді. Мына оттықта ішінде чойны болады. Оған көмір салады, сол арқылы мынау қайнайды. Мынау енді шүмегі, мынау басқа тұлғасы, мынау қос құлағы, мына самаурынды көтереді 2 жігіт 2 жағынан. Мынау бірақ құйып өткен. Енді мынау құлағы, мынадан алып тастап, ішіндегі оттығы міне.